Мойынқұм 13 кәсіпорны бар балық өндірісіне баса мән берген өңірдегі аймақ. Шалғайда орналасқан ауданға өңір басшысы Кәрім Көкірекбаев жұмыс сапарымен арнайы барды. Облыс әкімі бұл жолғы сапарында шаруалардың жайын біліп, кәсіпті дөңгелетіп отырғандарға ауқымды өндірістердің жай жапсарымен танысты. Сондай-ақ ауданда бой көтерген әлеуметтік нысандар әкім назарына ұсынылды. Тілшіміз Нұрлан Асқар Мойынқұм ауданынан әзірлеген бейнематериалы. Таң сәріден басталған облыс әкімнің жұмыс сапары Мыңарал станциясынан бастау алды. Мұнда өңір басшы сыйымдылығы 20 оқушыға арналған білім ордасына бас сұқты. Толықтай қазақ тілінде білім беретін мектеп қазір қысқа мерзімге толықтай әзір. Қажетті 117 тонна көмір білім ұясының қорында сақтаулы. Ал бұл құны 600 миллион теңгені құрайтын Мыңаралдағы балық өңдеу зауыты. Іске қосылғанына 3 жыл болған зауыт, қазір жылына 1,5 мың тонна балық өндіруде. Осы себепті балықты мұздату және өңдеу бойынша аталған өндіріс өңірде жетекші кәсіпорын айналған. Біз готовим на Украину и внутренний рынок. Вот сейчас Алмата, по Казахстану. Спрос какой? Месяц 40 тонн. 40 тонн. Вот на данный момент у нас работает где-то 127 человек. Бір топ башылар аялдаған келесі нысан Жамбыл өндірістік цемент компаниясы болды. Айта кетейік, қазір зауыттың аясы кеңейді. Құны бақандай 35 миллиардқа шарықтаған. Оған себепті жоқ емес, өйткені өңірден ішкі мен сыртқы нарыққа жыл сайын тасымалданатын 2,5-ға жуық цементтің тең жарымы аталған зауыттың еншісінде. Бірақ бір олқылық бар. Ол дайын цементті тасымалдау кезінде өңірдегі теміржол вагондары үнемі кешіп келетін көрінеді. Салдарынан сапалы тауарға сұраныс төмендейтін болды, дейді зауыт басшылығы. Мұны ескерген облыс әкімі дереу арада екі жақты жиын жасап, жауаптыларға тапсырма жүктеді. Сіз екеуіңізге қос тарапты келісім жасауға кеңес беремін. Теміржол саласы өңірлік филиал ретінде Қазақстан теміржолы акционерлік қоғаммен мәселені шешіңіз. Ал зауыт басшылығы жоспарға сәйкес жұмысты жүйелеп іске кірісіңіздер. Кезек Шығанақ ауылында шалғайлығына қарамастан мұнда қазір жағдай тұрақты. Жол жөнделді, әлеуметтік нысандар бой көтерді. 40 тиісінше өңір басшысы ауылдағы 40 адамға арналған емханада, одан бөлек орта мектепте болып, елбасының рухани жаңғыру мақаласы бойынша атқарылған келелі істерге оң бағасын берді. Жерде мектеп, балабақша, емхана, ауыз су проблемасының бәрі шешіліп отыр. Жолға дейін міне шешіліп отыр. Солай ма? Мирныйдағы Оргстрой гранит өңдеу зауыты әкім сапарының келесі аялдамасы болды. Айта кету керек, өндіріс қазір толығымен іске қосылуға сақадай сай. Бірақ қондырғылардың жұмыс істеуіне қажетті су тапшылық етеді, дейді зауыт басшылығы. Оған қарамастан 9 ай ішінде 8000 куб метр гранит өндіріпті. Енді аталған олқылықтар оңалса, көрсеткішті еселемек. Мойынқұм 33 мыңға жуық тұрғыны бар мерейлі аудан. Қарашаның саны аз болғанмен табиғи ресурсқа бай мекен. Мұны облыс әкімі сапарды қорытындылаған соңғы жиында баса айтты. Ендігі мақсат көздегенде сейілтпей, іс бастаймын деген кәсіпкерге, қарқынды өндіріске әрдайым көмек беруге әзірміз, деп түйіндеді облыс басшысы. Нұрлан Асқар, Әділбек Самаликов, 77 News, Мойынқұм ауданынан.